Ассаламу алейкум, баршаңызға күндеріңіз сәтті өтсін. Бізде өте қуанышты жағдай болып тұр. Көбінесе тапсырыс беріп, бірден клиентке жаққа кетіп қалып жататын. Енді мынау Қазақстанға өзіміздің танысымыз осы жақын арада көлікке тапсырыс берді. Лисан L7 көлігі. Бұл жерде L9, L8, L7, L6 барлық түрін заказ берсеңіздер болады. Сосын бізде арнайы приложениенің ішінен бүкіл бағана опция, дискі барлығын таңдауға болады. Және бұл көлігіміз бізде ультра комплектация болды. Бар болғаны 10 күнде келді. Және көліктің өзінің тех паспорты, бүкіл документін бәрін жасап, мына жақта страховкасын бәрін жасап, мінекей Астанаға айдап кетіп бара жатыр. Бұл көлікке қазір ғана біз сим картасын орнаттық, мастер аккаунт жасап жатырмыз. Қытайдағы қытайский номерді сол жақтан досып беріп жатырмыз. Тілін, орыс тілін ауыстыру керек болған, бірақ бұл 2024-те шыққандықтан версиясы 6-та 1 екен, сол себепті ағылшын тілін ауысты. Бірақ YouTube, TuGuess барлығы жұмыс жасайды. Ешқандай уайымдамайсыздар. Енді көлік жайлы бір қысқаша ақпарат айтайын. Бұл Лисан компаниясы Қытайдағы және дүние жүзіндегі ең мықты компанияның бірі, бірден стартапер болып, қаншама халыққа керемет көлікті ойлап тапты. Бірінші Аллаға және екінші сол кісінің еңбегіне үлкен рахмет айтамыз. Бұл жерде 1.5 турбо бензин мотор, 449 аттың күші бар, және пневмо подвескасы бар. Айналасын қарасаңыздар, кәдімгі Санта-Фе үлкен кроссовер, сапасы өте мықты. Сосын дискісін қараңыздар, 21-ші размер дискі, 265-45-21. Бірақ жүрісі, в общем, өте жұмсақ қой. BMW X7, Mercedes GLS, Range Rover. Как будто үш бір блогер айтқан, үш машинаны біріктіріп, бір машина жасап шығарғанмен тең. Бағасы 24 миллион 400 мыңға шықты. Анамнаумен есептеген кезде мастер аккаунт бар, страховкасы бар, бұраны пленка деген нәрсенің бәрін қосқан кезде примерно в общем бір 25-ке жақындайды. Бірақ келесі заказды бізде Қытайда кішкене доллар, Қытайдағы юань қымбаттағаннан кейін келесі заказдарға кішкене 24-те 6-ға жасап береміз, ал өздеріңіз қалаған нәрсені жасайсыздар. Мастер аккаунт, оны да сіздерге бір примерно бір 300 мың теңгеге полный барлығын бітіріп бере аламыз. Енді мына жерін қараңыздаршы, мынаның астын қараңыздар, кәдімгідей пневмасы, сапасы өте жұмсақ, стабилизациясы барлығы мықты. Мына ультра комплектация және мынаны өздеріңіз бөлек дополнительный 10 мың юаньға аласыздар. Содан кейін зарядтайтын нәрсеге келдік. Эрлан тез зарядтайды екен. Бірақ біз бұны зарядтамай қойсақ деп жатырмыз. Себебі бұл өзі зарядтап беретін бір құрылғыны сіздерге көрсетемін. Видеоны аяғына дейін көріңіздер. Мен кішкене видеоны сіздерге асықпай түсіндіріп. Мынау қазір багажын ашайық. Электронный Pro Max деген комплектацияны алсаңыздар болады. Қытайдан бізге осымен бірге келді. Бұны арнайы үйлеріңізді мында 90 сағат орнатып қойып, үйде домашний зарядпен зарядтайсыздар. Осыған ұқсас, бірақ бұдан сәл кішігірімдеу болады. Қытайдан не келді? Мындай поліктері келді, және басына қоятын мындай жастықтар келді. Өте жұмсақ, және 500 түк келді, және мындай тірегіштері бар. Сосын мынаны қараңыздар, пневмасы. Мынаны бір рет басасың ғой. Мынау жайлап мінекі желді шығарып жатып жатыр. Бұны не үшін жасайсыздар? Яғни сіздер трассада кетіп бара жатқан кезде сәл төмен түсіріп қойып жүрген кезде өте жұмсақ жолда жатады. Ал егер оффроуд деп айтады ғой, кәдімгі тасты жерлерде асықпай жүретін болсаңыздар, пневмоны көтеріп жүрсеңіздер болады. Және бұл L6, L7 көліктері тек қана 5 орындық болып келеді. L8 бен L9 ол 7 орынды болып келеді. Енді былай қарап жүріңіздер. Мінекей баспалдағы ашылды. Осында оранжевый салон көлікке өте қымбат бағаны көрсетеді, қымбат бағаны көрсетеді. Және бұл жақта кәдімгі аудиоакустикасы өте мықты, бірақ аудиоакустиканың несі арнайы компания аты жазылмаған, бірақ дауыс өте тұнық. Енді мына жерде полный бак құйдық, 962 литр құйдық, 21 километр батарейка зарядталып жатыр, километр 112.3 литр жетіп тұр. Бұл қазір енді машина болғандықтан бұл кондиционермен тұрды, соны дұрыс есептеп тұрған жоқ. Трассаға шыққан кезде 7-4 литр жеу керек. Бірақ газды бассаңыздар енді бір 7-8-9 литр жетті.
Бұл жақта қандай не бар? Мынаның барлықтары кәдімгі кожа, алькантара. Тіпті мына жақта қараңыздар. Мынаның өздері кожамен қатты тартылып тұрып жасалған. Мынаның барлығы сондай. Енді бұл жақтарға бранда пленка бар ғой, соны байдан байына жабыстырып қоясыздар көліктеріңізді. Мынандай қымбат көлікті жалпы абайлап айдайсыңдар ғой. Енді мына жерде английский тілге ауыстырып қойдық. Біздің мықты жігіттер полный жасап берді. Бағана сол кезде Тесла машина сияқты бүкіл жолды сканер жасап, мына жоғарыдағы радар бар ғой, барлығын бақылап отырды. Енді қараңыздар, мына жердегі мынаны быстрый тез кнопкалар бар ғой, солар түсіндіре кетейін. Мына домой 360 градус камера, карта, машинаның несі, мына шторкасы, кішігірім. Машина жуатын болсаңыздар, мынаны кнопканы басасыздар, машинаның жуу режиміне қосылады. Одан кейін мынау приложениелер YouTube-ты ашып берсе. Аха, қазір оны ашам. Мынау қолтайтын, мынау кондиционерге жауап беретін, вентиляция, автосиление, подрыв силение, лобовой и бензин құятын болса, мынаны басасыздар. Мінекей, ашылды деген сияқты. Багаж, сосын зарядтайтын режимді ашасыздар. Сосын авторежим, мына жақтан шұқылап жүрмесіңдер да, мынаны басасың. Сосын мынау тек қана токпен жүремін, және бензинмен, және араластырып гибрид. Сосын мынау қандай жолдарда жүру режимдер. Таудан түсетін болсаңыздар, мынаны басасыздар. Мынау нелер деген сияқты, сол өздерің жол таңдайсыздар. Енді бағанағы мынау екінші монитор, бұл жақтан YouTube-ты бәрін көруге болады. YouTube қайсында, мынаның ішінде ғой? Осының ішінде мынау. Мынаны басасыздар, кәдімгі сим-картамен ішіне Altel-ді қойып берді. Altel-ді қойып берді. Оны қазір көрсетемін, мына жерде мінекей мынау Altel деген номерді мына жерге. Сосын Altel-дің өзінің безлимитный тариф бар ғой, 9000 ба 8000 деген, соны қосып берді. Оны ай сайын төлеп аласыздар, және оны 3 адам істеуге болады. Иә, оны қазір Altel-де алдай нәрсе бар. Мынаған орнатқаннан кейін қалған 2 номер бар ғой, сол 2 номерге бөлек-бөлек қоссаңыздар, жалпы 3 номерге 9000 теңге ғана, 10000 теңге ғана төлейсіздер. Соны қолдансаңыздар, қолдансаңыздар болады. Менің өзімде Altel қолданам. Үйде Wi-Fi интернет бар, мен бар, бұрын енді 3 номерге дейін тарататын тегін. Сонымен біз интернет, бағана минут, SMS барлығы соның ішінде. Енді мына жақта екі телефондарда 5 проводный зарядкасы бар, кілтін осында саласыздар. Стакан салғыш, және мына жақта, мына көрсете салшы. Мына жерде короче мынау не бар, USB бар. Мынау USB, кәдімгі мына жақтағы видеозапись бар ғой, мынаның ішінде даланы түсіретін. Сол видеозапись, мына записьтердің барлықтарын осы флешкаға жазады. Бұл өзінің ненкі заводской, және Type-C зарядкамен зарядталады. Ішінде ғана 80%-ға аппаратын бар осы. 80%-ға аппаратын көрсетейік. Ол қайсының ішінде еді? Міне, осы жерде негізі бұл заводскойдың бәрін де үсіп тұрады, 20% деп тұрады да. Сіз қанша несесеңіз де 22-23% километр толтырады да, мына жерге ше. Қайтадан нені тоқпен жүреді, мотор қайтадан өз өзін зарядтамайды, қуаттамайды. Оны сіздер үйге келіп зарядталып, сөйтіп кішкене қиналып жүресіздер. Қазір біз мына жерге былай басып қойдық, яғни 80%-ке дейін жолда жүргенгізде зарядтап береді. Яғни 80% деген сөз аржағын 20% қой. Бұның өзі негізі полный зарядпен 220 километрге жүреді. Енді ар жағында примерно 220-ның 80% примерно есептейтін болсақ, бір 150-170 километрге тоқпен жүретін режим бар. Сонда режимде тұрған кезде сіздер былай жасайсыздар. Мына жерде примерно бір 170 километр деп тұрады ғой. Сол кезде сіздер тек қана мынаны бағы электрикке басасыздар да, яғни 2 күн или 1 күн кәдімгідей гибридпен жүресіздер. Сосын 1 күн тек қана тоқпен жұмыстарыңызды 100 километр жұмыстарыңызды бітіріп алсаңыздар болады. Керемет емес пе? Арнайы мынандай станцияға қайта-қайта зарядтап, ашылғаныңызды құртып, 40 минут 1 сағат отырып жүрмейсіздер. Енді арт жағына отырайық. Арт жағында танировкасы Қытайдан осылай болып келді. Иә, заводской болып. Баспалдақтар өте прочный. Мына қолдан жасайтындар ба? Қолдан жасайтындарға кішкене не болып келді, жұмсақ майысады. Енді артында массаж бар екен. 8 түрлі ме 6 түрлі массажы бар. Біз енді мына көлікке болашақта тағы да обзор жасаймыз. Өйткені мына көліктің иесі Астанаға жол жүріп баратқандықта біз сол сәтті пайдаланып сіздерге обзор түсіріп жатырмыз. Енді мына жақта үлкен монитор, бұл жақтан да көріп отқан YouTube, барлықтарыңызды көре аласыздар, және бұл жақтан қолыңызда тұрған жест бар ғой, солармен ғана управлять етесіздер. Және мына жақта да өзі задний видеокамера бар, отслежка жасап отырады.
Сосын, мына жақта не бар? Мына жақта 3-ші, 4-ші зоналық климат контроль бар. Авдус сиденье, подогрев сиденье, және 60 вольттық USB Type-C-мен зарядтауға болады. Содан кейін мынау холодильник. Бұл жерде 50 градус ыстық қойсаңыздар болады. Холодильникті былай ашамыз. Мінекей. Керемет. Заттарыңызды саласыздар. Мына жерге минусты басып көрейік. Ең минусы қанша қайын басатын. А, мына қойып бақшы. Үстіге бас. А, міне. Минус 7 градусқа дейін сақынатып береді. Енді мына жақта да орнықтар бар, жылыстасыздар. Бар ондай. Және мына подлокотникті түсірейік. Подлокотникте 2 стакан салғыш. Және сапасы өте керемет. Мықты. Жоғы жақта панорамасы бар. Және ондай сенсорный лампасы арт жақта кітап оқитын, ары бері жұмыс жасаған ыңғайлы. Және мына жақта да мынау тұрған нелер электронный төмен қарай құлай дейлан, иә? Яғни сіз орнықты шалқайтып қойсаңыздар. Сосын қараңыздар, мына орнықтар арт қарай шалқайтуға болады. Алыс жолда. Керемет, отбасыңызға осындай көлік бұйырсын. Енді осындай ақшаға қазір қандай көліктерді таңдауға болады? Оны сіздермен бірге ойлап көрсек болады. Жалпы бұл 25 миллионға есептейтін болсақ, анауымды есептеген кезде. 25 миллион теңге Hyundai Santa Fe алуға болады, Palisade көлігін алуға болады, сосын қандай көліктер бар? Zeekr көлігін алуға болады. Енді Zeekr көліктері көбінесе тоқпен жүретін болғандықтан қиындау. Жалпы Vayaq деген көлік бар, Қытайдың бірнеше компанияның көліктері бар. Соның ішіндегі Nissan L 8 L9 көліктері болған, ол L8, L9, L9-ың полный максимальный комплектациясы 31-32 миллион теңгеге шығады. L8 одан сәл арзандауға шығады. L7 көлігі 24,5-ға шығып тұр. Енді полный несімен санаған кезде бағанағы русификациясы бар, приложениесі бар, бәрімен 25 деп примерно грубо есептеп тұрмыз. L8 қанша аралықта шығады ақшасы? Сосын L7-нің өзі де Pro Max деген комплектациялар бар. Ортада 1 миллион, 2 миллион теңге ойнайды. Сосын L6 деген көліктерді айта кетейін. L6 көлігі мынадан ұзындығын салыстырған кезде кішкентай ғана осындай ғана разница бар. Одан да 5 орындықты. Оның мындай не деуші еді? Pro деген комплектациясы бар. Задний монитор, холодильник негізі қатты керек емес. Оны 18,5 миллион теңге полный қазақ нөмірімен бітіруге болады. Сосын мен сізге бір қызық айтайын. Осы жылдың аяғына дейін сіздер Nissan электромобиль, гибрид көліктеріңіз алғандарыңыз жөнінде ойлаймын. Мына көліктің растаможкасы бар болғаны миллион теңгенің айналасында бітіп отыр. Қазақстанда 12% НДС, 15% пошлина, негізі оның өзі 3-4 миллион теңге болу керек. Ол ешқандай төленген жоқ. Себебі бұл электромобиль платформасына жасалғандықтан. Біз тек қана бензин 1,5 литрға 646,5 теңге утилизацияға алым төледік. Сертификат төледік 220 мың теңгеге. Содан кейін брокерский услугасы бар. ТПО-ға 150 доллар төледік. Және первичный регистрация олар кетсе 1000 теңге ғана тұрады. Сол сіздермен бірге болған Нұрлан Идеал Авто. Біз тек қана осы көлік емес, Вулинг компаниясының көліктері бар. Миллион теңгеге бітетін растаможкасымен. Және Линкол көліктерімен біз енді бірлесіп жатырмыз. Сол жақта да осындай Zeekr көліктерінің гибрид түрі жасап шығарылған, яғни плагин гибрид деп айтылады. Сол себепті осында көліктері алғандарыңызды сіздерге ұсынғым келеді. 18,5 миллион теңгеге L6 Pro комплектациясын таңдасаңыздар болады. Барлығы осы жақта бар, бірақ тек мынау радар автопилот бізге қатты керек емес. Монитор, задний монитор ол да қатты бір керек емес деп ойлаймын. Және холодильник қатты керек емес деп ойлаймын. Үш комплектацияны азайтасыздар да 18,5 миллион теңгеге осындай L6 көліктерін алсаңыздар болады. Бұл L7 енді екеуі қатты ұқсас болып келеді ғой. Бұл да сіздермен бірге болған Нұрлан. Жақсы, келесі видеода жолыққан шамақты сау болық. Бұл көліктің иесіне үлкен рахмет. Бізге тапсырыс бергеніне сенім артып, аман есен игіңіне мінсін деп тілейміз. Жақсы, сау болыңыздар.